Коронавирустың кесірінен жұмыр жердегі барлық жарыс біткеннің бәрі тоқтады. Қауіпті індетті жұқтырғандар қатарында кәсіби спортшылар да көп. Италияда бірнеше футбол командасы карантинге жабылса, ақшта баскетболшылардың вирусқа шалдыққаны анықталды. Қазір сау спортшылар үй жайында жатықса, кейбірі коронавируспен күресіп жатыр. Коронавирусты қарттар мен дерт бар науқастар жиі жұқтырады деген түсінік бар. Алайда дені сау, тұрақты түрде спортпен шұғылданатын атлеттерде қауіпті індеттен құтыла алмайды. Қазіргі таңда індетке шалдыққандар тізімінде жастарда, кәсіби спортшыларда жетерлік. Вирустың кесірінен бұқаралық іс-шаралар тоқтатылды. Жарыстар көрерменсіз өтті. Бірақ COVID-19 індетін жұқтырғандар көбеймесе азайған жоқ. Әлем бойынша 100-ге тарта футболшы осы індетке шалдықты. Олардың басым бөлігі Италияда карантинде жатыр. Арасында Ювентустың атақты шабуылшысы Пауло Дибала да бар. 26 жастағы футболшы коронавирустан жазылып шықты. Мен қатты қорықтым. Жаттығуда тыныс алуым қиындап, шаршай бастадым. Бір жағынан жөтел қысты. Әлсіздікте пайда болды. Тегін вирус емес екенін сезіндім. Сондықтан үйде отыруға кеңес беремін, дейді Дибала. Англияның Астон Вилла командасының қақпашысы Пепе Рейна да індет жұқтырды. Испан жігіті коронавирус өміріндегі ең қиын кезең болғанын айтады. Футболшы тыныс алуда қиындық көргенін, қатты үрейленгенін тілге тиек етті. Ұлттық баскетбол қауымдастығында өнер көрсететін Руди Гобер лигада алғашқылардың бірі болып індет жұқтырды. Осы жағдайға байланысты ақш чемпионаты тоқтатылды. Баскетболшы өмірінің қиын кездері артта қалғанын, қазір қал ахуалы жақсы екенін мәлімдеді. Гобер коронавирустың кесірінен командаластарымен арадағы қарым-қатынасы нашарлағанын айтады. Спортшы бұған дейін індет жайлы ескертулерді елемей баспасөз мәслихатында микрофонды қолымен ұстаған еді. Hey, what's up everyone? It's Rudy Gobert. Мен сіздерге хал жағдайымның жақсы екенін хабарлаймын. Маған қолдау көрсеткен барлық жанға алғысымды білдіремін. Сіздердің жылы лебіздеріңіз маған күш-қуат берді. Күн сайын өзімді жақсы сезіне бастадым. Юта мен Оклахома Ситидің дәрігерлердің арқасында денсаулығым түзелді. Ақ халатты абзал жандарға басымды ием. Індеттен қайтыс болғандар да бар. Коронавирус спорт саласында еңбек еткен мамандардың да өмірін қиды. Испанияда әуесқой команданың жаттықтырушысы Франциско Гарсия небәрі 21 жасында жарық дүниемен қош айтысты. Қазір індет жұқтырғандар қатарында денсау азаматтар көп. Мысалы, салауатты өмір салтын ұстанатын жандар мен спортшылар да вирусқа шалдықты. Жастардың өзі індетті ауыр қабылдауды. Сондықтан коронавирус кез келген адамға жұғуы мүмкін. Пандемия жағдайында бәрімізде сақ болуымыз керек. Спорт дәрігерлері коронавирусқа шалдыққан атлеттердің нәтижесі төмендеуі мүмкін екенін айтады. Індеттен емделіп шыққан спортшылар үшін арнайы жаттығу жүйесін бекіту керек. Себебі тыныс алуы қиындаған адам бірден жоғары жетістіктерге жете алмайды. Сондықтан қазір кез келген адам оқшауланып, індеттен сақтанғаны дұрыс. Қанат Базылханов, хабар 24.